Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс сабағының тақырыбы білімді шығарудың практикалық әдістерін жіктеу. Жоспар бойынша қарастырылатын сұрақтар білімді шығарудың практикалық әдістерін жіктеу. Коммуникативті әдіс, белсенді жеке әдіс, белсенді топтық әдіс. Яғни нақтыланбаған түрде бұл тікелей байланыс немесе коммуникация түрінде білім инженері мен сарапшының өзара әрекеттесуі деп болжалды. Алайда бұл өте кең таралған болса да білім алудың жалғыз түрі емес. Волков, Ломни, Осип, Бус, Кулин шығармаларында 15-ге жуық қол мен экстракция әдістері және 20-дан астам автоматтандырылған білім алу және қалыптастыру әдістері туралы айтылды. Коммуникация сөзінің негізгі мазмұны жалпы қарым-қатынас, араласу, хабарласу, байланыс деген сияқты мағынаны білдіре келіп, адамдардың арасында қарым-қатынасты, өзара түсінушілікті көрсетеді. Осыдан барып коммуникабельдік түсінушілік деген сөздермен ұғымдар пайда бола бастады. Коммуникация қарым-қатынас, өзара байланыс деген ұғымды білдіреді. Коммуникативтік оқыту технологиясы негізінде пікір алысуға негізделген әдісі. Ал адамдар тілді сөйлем түрінде қолданғанда ғана бірін бірі түсініп пікірлесе алады. Білім инженерін белгілі бір дәрежеде сөйлеуге, өз ойын басқаға жеткізе алатын, біреудің сөйлеген сөзін жазғанын түсіне алатын дәрежеге жеткізу үшін алғашқы сабақтан бастап сөйлем түрінде үйретілуі тиіс. Себебі жеке атаулы тұлғалы сөздерде, грамматикалық формулаларда өзара бір бірімен байланысып сөйлем құрамына енгенде ғана тұтас аяқталған ойды білдіреді. Өз кезегінде коммуникативті әдістерін екі топқа бөлуге болады: белсенді және пассивті. Пассивті әдістер экстракция процедурасында жетекші рөл сарапшыға берілетінін білдіреді, ал білім инженері шешім қабылдау бойынша нақты жұмыс кезінде сарапшының пікірін ғана тіркейді, немесе сарапшы дәріс түрінде өз бесінше айту керек деп санайтын нәрсені жазады. Белсенді әдістерде керісінше бастама толығымен білім инженерінің қолында, ол сарапшы мен әртүрлі тәсілдегі ойындар, диалогтар, дөңгелек үстелдегі әңгімелер мен жұмыс жасай алады. Белсенді және пассивті әдістерді тіпті білім алудың бір сессиясында да ауыстыруға болады. Атап өткен жөн, пассивті әдістер бір қарағанда өте қарапайым, бірақ іс жүзінде білім инженерінің мен сарапшының сана ағымын нақты талдай білуді және ондағы білімнің маңызды бөліктерін анықтауды талап етеді. Кері байланыстың болмауы бұл әдістердің тиімділігін едәуір әлсіретеді. Бұл олардың белсенді әдістердегі көмекші рөлін түсіндіреді. Белсенді әдістерде өз білімін беретін сарапшылар санына байланысты екі топқа бөлуге болады. Егер олардың саны біреуден көп болса, онда әрқайсымен жеке байланыстар сериясынан басқа тақырып аймағын топтық талқылау әдістерін қолданған жөн. Мұндай топтық әдістер әдетте пікірталасқа қатысушылардың ойлауын белсендіреді және олардың білімнің тривиалды емес жақтарын анықтауға мүмкіндік береді. Өз кезегінде жеке әдістер бүгінгі күні жетекші болып қала береді. Ойындар туралы бөлек айту керек. Ойын әдістері қазір әлеуметтану, экономика, менеджмент, педагогикада менеджерлерді, мұғалімдерді, дәрігерлерді және басқа мамандар даярлау үшін кеңінен қолданылады. Ойын бұл іс-әрекет пен шығармашылықтың ерекше түрі. Онда да қарапайым жұмысқа қарағанда әлдеқайда еркін сезінеді. Әдісті таңдау үш фактор әсер етеді: білім инженерінің жеке ерекшеліктері, сарапшының жеке ерекшеліктері және сипаттамасы. Психологиялық сипаттамалар бойынша адамды үш түрге бөледі: ойшыл, әңгімелесуші, практик. Ойшылдар зияткерлік жұмысқа алуға, теориялық жалпылауға бағытталған және танымдық стильдің тәуелділік пен рефлексивтілік сияқты сипаттамаларына ие. Әңгімелесушілер ынтымақтастыққа дайын, ашық адамдар. Пәндік аймақтарды сипаттау үшін келесі шектеуді ұсынуға болады: жақсы құжатталған, орташа құжатталған, нашар құжатталған. Сонымен қатар пәндік салаларды білімнің құрылымдық критерийі бойынша бөлуге болады. Құрылымдау арқылы біз осы пәндік салада әрекет ететін негізгі заңдылықтар мен принциптерін теориялық түсінілуі мен анықталу дәрежесін түсінеміз. Эксперттік жүйе дәстүрлі түрде нашар құрылымдалған пәндік салаларда қолданылғанымен қазір сараптамалық жүйелерді енгізу саласының кеңейту үрдісі байқалады. Білімнің құрылымдау дәрежесі бойынша пәндік салалар болуы мүмкін. Олар жақсы құрылымдалған, нақты аксиоматизация мен математикалық аппарат қолданумен белгіленген терминологиямен, орташа құрылымдалған белгілі бір терминологиямен, дамып келе жатқан теориямен,
құбылыстар арасында айқын қатынастар мен нашар құрылымдалған бұрынғы анықтамалар мен бай эмпириканың жасырын қатынастары мен пассивті термині күмән тудырмауы керек, ол белсенді әдістерге қарсы салмақ ретінде енгізілген. Шын мәнінде пассивті әдістер білім мен жүндерінен ойындар мен диалог сияқты белсенді әдістерден кем түспеуді талап етеді. Классификацияға сәйкес бұл топқа мыналар жатады: бақылаулар, дауыстап ойлау хаттамаларын талдау, дәрістер. Бақылау процесінде білім инженері өзінің кәсіби қызметі немесе осы қызметке еліктеу кезінде сарапшының қасында болады. Сессия барысында талдаушы сарапшының барлық әрекеттерін оның ескертулері мен түсіндірмелерін жазады. Бұл әдістің міндетті шарты аналитиканы сарапшының жұмысына ең болмағанда бірінші кезекте араласпауы. Бұл байқау әдісі, бұл білім инженерінің араласуы және олардың кейбір өкілдік құрылымдарын таңдауды болдырмайтын жалғыз таза әдіс. Бақылаудың екі негізгі түрі бар: нақты процесті бақылау, процесті модельдеуді бақылау. Дауыстап ойлау хаттамалары бақылаулардан ерекшеленеді. Өйткені сарапшыдан олардың әрекеттерін мен шешімдеріне түсініктеме беруді ғана емес, сонымен бірге бұл шешімнің қалай табылғанын түсіндіруді, яғни олардың ойлау тізбегін көрсетуді сұрайды. Сарапшының пайымдауы кезінде оның барлық сөздері бүкіл сана ағымы білім инженері арқылы жазылады. Тіпті үзілістер мен араласуларды да ескерген жөн. Кейде бұл әдіс ауызша есептер деп аталады. Бұл үшін магнитофондар мен диктофондарды қолдану мәселесі даулы. Өйткені магнитофон кейде сарапшыға кері әсерін тигізеді, тікелей қарым қатынас кезінде пайда болатын және болуы керек сенімділік атмосферасын бұзады. Ойларды дауыстап жазу кезіндегі басты қиындық кез келген адам үшін оның қалай ойлайтынын түсіндірудің түбегейлі қиындығы. Сонымен қатар адамдар әрқашан ойлау процестерін сенімді сипаттай алмайтындығын туралы эксперименттік психологиялық дәлелдері бар. Сонымен қатар ауызша емес түрде сақталған білімнің бір бөлігі олардың ауызша сипаттамасымен нашар байланысты. Фреймдер теориясының авторы Мински тек ерекшелік ретінде ғана емес, әдетте адам не білетінін түсіндіре алады деп санайды. Алайда рефлексия бейім адамдар бар, олар үшін бұл жұмыс қолжетімді. Дәріс бұл білім берудің ескі тәсілі ежелгі дәуірден бастап лекторлық өнер, ғылым мен мәдениеттің барлық салаларында өте жоғары бағаланады. Бірақ қазір біздің лекциялар дайындау және оқу қабілеті емес, бұл дәрісті тыңдау, конспект жазу және оны үйрену қабілет қызықтырады. Сарапшылар көбіне таңдамайды, сондықтан білім инженері сарапшының дәріс оқуға үйрете алмайды деп айтылады. Бірақ егер сарапшының оқытушылық тәжірибесі болса, онда сіз дәріс сияқты білімнің шоғырланған бөлімін пайдаланасыз. Дәрісте сарапшыға өзін өзі көрсету үшін көптеген еркіндік дәрежелері берілген. Сонымен бірге сарапшыға дәрістің тақырыбы мен міндеттерін тұжырымдау қажет. Бүгінгі таңда білім алудың белсенді жеке әдістері кең көп таралған. Бұл жер дәрежеде немесе басқа да дәрежеде олар кез келген эксперттік жүйені дамыту кезінде қолданылады. Негізгі белсенді әдістерге мыналар жатады: сауалнама, сұхбат, еркін диалог, парақшаланды. Барлық осы әдістерде сценарий жазатын және білім алу сеанстарын басқаратын білім инженері белсенді функцияны орындайды. Сарапшының ойындары басқа үш әдісін айтарлықтай ерекшеленеді. Қалған үш әдіс бір біріне өте ұқсас және білім инженері білім алу сессияларын өткізу кезінде бере алатын еркіндік дәрежесінде ғана ерекшеленеді. Оларды білімді іздеудің сұрақ әдісі деп атауға болады. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі тәрсіз аяқталды.